Қазақстанда сырттан инвестиция тартуға барлық жағдай жасалған. Бүгін мұнайлы өңірге келген Татарстанның Қазақстандағы уәкілетті өкілі осылай деп мәлімдеді. Бүгінде Татарстанмен арадағы сауда айналымы 1 миллиард ақш долларына жеткен. Қазақстан көршілес елмен мұнай химиясы, машина жасау саласында әріптестік орнатуға мүдделі. Ал Татарстан біздің елде бірлескен кәсіпорындар құрып, кедендік одақ негізінде еңбек нарығында және шағын және орта бизнес саласында бақтарын сынап көрмек. В Казахстане условия привлечения. Біздің елге қарағанда Қазақстанның экономика саласында үлкен ілгерілеушілік бар. Бұл біріншіден шағын және орта бизнеске мемлекет тарапынан жасалып жатқан қамқорлық. Сондай-ақ Қазақстанның мол кен көзін игерудегі шетелдік инвесторларға жасап жатқан жеңілдіктері кедендік одаққа мүше елдер үшін де тиімді болады деп ойлаймын.